Армысыз көрермен, Жамбыл жері талайды табиғатымен тамсандырып, тарихымен қызықтырған киелі өңірлердің бірі болып табылады. Мәселен, Тараздағы Тектұрмас, Айша бибі, тіпті ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енген Ақыртас кешені де дәл осы Жамбыл өңірінде орналасқан. Осындай көркем әсем жерлердің арасынан қай жерді таңдайтынымыз, қай жерге саяхаттайтынымыздың өзі бізге қиындық тудырып отыр. Сондықтан байқағандарыңыздай қолымызда оқпен Жамбыл облысының картасындағы аудандарға лақтырып көреміз. Қай ауданға барып түсет, сол ауданға қарай жол тартамыз. Міне, байқағандарыңыздай Меркі ауданына оғымыз дөп түсіпті. Ендеше мерейлі Меркі өңіріне жол тартайық. Кеттік. Я достар, міне біз Тараздағы автобекетте тұрмыз. Бұл жақтан барлық қала, аудан, аймақтарға қатынауға мүмкіндіктер жасалған. Сондай-ақ маңызды ақпараттың бірін айтып өтейік. Сіз Меркіге бармастан бұрын, яғни өзге өңірден болсаңыз, алдымен Тараз қаласына жетіп алу маңызды болып табылады. Мәселен, астаналық болсаңыз, Астанадан Таразға дейін әуе рейстер арқылы қатынайтын болсаңыз, билет құны 70 мың теңгені құрайды. Ал бір ай бұрын белгілеп орын алып қоятын болсаңыз, ол шамасы 30 мың теңге болады. Сондай-ақ бізде екінші нұсқа, ол әрине жүрдек пойыз арқылы, яғни теміржол арқылы қатынауға мүмкіндіктер жасалған. Астанадан Таразға дейін билеттің бағасы 7 мың теңгені құрайды. Ал Шымкенттен Таразға дейін бар болғаны 2 мың теңгені құрайды. Тараздан жолға шыққанымызға 40 минуттай уақыт өтті, артта 100 шақырымдай жол қалды. Күн өте ыстық, сондықтан дәл қазір заманауи үлгідегі киіз үйге аялдап, желдеткіштің астында ұлттық сусыннан дәм татпақшымыз. Жол бойы Меркінің қай жеріне барамыз деп ойланып келдік. Тарихқа толы мекеннің табиғаты мен таң қалдырар тарихи жерлері көп ақ. Бірақ біз ұзақ ойланып, есте қаларлық ерекше әсер алу үшін туристер мен Қазақстанның әр өңірінен келушілер көп баратын Сүйіндік шатқалындағы демалыс орнын таңдадық. Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан хауасы демге шипа, табиғатмен талайды тамсандырған киелі өлке Меркі. Біз келдік, қарсы ал. Меркінің орталығына жеткеннен кейін ары қарай 20 шақырым болатын Сүйіндік шатқалына жету үшін жолай көлік тоқтаттық. Жол ақысы 2000 теңгеге шықты. Жергілікті тұрғынның көлігіне жайғасып, ел ішінде мерейлі Меркі, Меркі жердің көркі деп аталып танылған аудан туралы біраз қызықты ақпараттарды білдік. Осы Меркі ауданына қош келдіңіздер. Жалпы Меркі ауданы табиғаты да керемет. Әулие көл дейді, қасиетті санайтын. Әулие көлге еш жақтан кеп су құйылмайды, не болмаса судың ағып кеткенін байқамағандықтан осыны бір ерекше көл деп таңдаған екен. Айдахар көлі деп айтады. Айдахарды көрдім деп жазған ғой жаңа Печерский деген өлке танушымыз. Ол енді ол қандай жағдайда көрінгенін енді біз нақты айта алмаймыз. Енді ғылыми түрде бұл әлі көп зерттеуді қажет етеді мына әулие көл. Ал ем алушылар еліміздің түкпір-түкпірінен ғана емес, әлемнің әр жерінен келетін Меркі шипажайы туралы естігенде жолай сол жерге тоқтауды жөн санадық. Иә, атақты Меркі шипажайы деп бекер айтпаса керек.
тау арасында, Меркі өзенінің жағасында орналасқан шипажайды қаумалаған табиғатқа бір ауыз сөзбен баға беріп, қасқағын сәтте сұлулығына көз жүгіртіп өту мүмкін емес. Одан бөлек, адам ағзасына тигізетін пайдасы тағы бар. Ал қаражат жағына келер болсақ, аса бір қалтаны қақпайды. Сондай-ақ қызметпен алатын еміңізге қарай баға жағын белгілеуге болады. Мәселен, бір күнге ем алу, дем алу 19500 теңгеден басталса, ең қымбаты 29400 теңгеге дейін жетеді. Қысқасы, 100 рет естігенше, бір рет барып демалып көрген дұрыс. Табиғатпен тамсанып келе жатқанда әңгіменің өрбігені соншалық әлеуметтік желілерде кеңінен танылған үңгір туралы да сұрап көрдім. Бұл үңгірдің жалпы өзіміз үшін өлшеп көрдік, ұзындығы шамамен 90 метрдей болады, 7 бөлмеден тұрады. Бұрынғы заманнан келе жатқан үңгір ма деген сұраққа жауап беру өте қиын. Оған ол үшін нақты ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген дұрыс деп ойлаймын. Бұл үңгір туралы түрлі болжам мен ақпарды айтуға болады, бірақ әлі күнге дейін зерттеуді қажет ететіндіктен кесіп айту қиын әрине. Дегенмен ашылмаған сыры көп, жұмбаққа толы тау бөктерінде орналасқан үңгірге келушілер саны жылдан жылға артып келетін көрінеді. Іші салқын, тас қараңғы үңгірді біз де көріп біраз қызықтадық. Алматы, Шымкент сынды қалалардан арнайы үңгірді көруге келген қонақтарды көргенде тіпті таң қалдық. Осылайша таң қалып, тамсанып, Сүйіндік шатқалына апара жолымыз әрмен қарай жалғасты. Жалпы түркілердің ежелгі мекені саналатын Меркінің табиғаты туризмді дамытуға ыңғайлы екендігіне тағы бір көзіміз жетті. Жергілікті кәсіпкерлер болса аталған бағытты ұтымды пайдаланып жатыр. Мәселен, біз бара жатқан демалыс орны 2012 жылдан бастап жұмыс жасауда. Алғашында бір киіз үйден басталған кәсіп бүгінде үлкен демалыс аймағына айналған екен. Ішкі туризмді дамытып, Меркіні танытып, үлкен табысқа жеткен жас кәсіпкер туралы шатқалға жеткен соң тарқатамыз. Әзірге таза ауамен тыныстап, табиғатпен тамсанайық. Бұл тау бөктеріндегі Сүйіндік шатқалы. Біз белгіленген межеге жеттік. Бұл жақта өзеннің оң жақ, сол жақ бетінде де демалушыларға барлық жағдай жасалған. Ең бастысы қалауыңызбен қаражатыңыз болса болғаны. Меркінің жері ғаламат, Меркінің жері әдемі деп талай ақын жырға қосқан елді мекеннің саф ауасымен тыныстап, табиғатымен тамсану бөлек дүние әрине. Бірақ аудан орталығында орай өте ыстық болатын. Дегенмен бірнеше шақырымды артқа тастап тау бөктеріне көтерілген сәтте өздеріңіз байқап тұрғандай енді ғана жаңбыр басталып жатыр. Ал біз күн жарқырап шыққан сәтті күтіп түсірілімді дәл сол сәтте жалғастыратын боламыз. Аймаққа келген бойда ерекше стильдегі қазақ үйлер көзге түседі. Олардың көлемі де әр түрлі. Ең үлкеніне 45 адам сыйса, 8 қанатты орташа қазақ үйге 35, ал ең кішісіне 20 шақты адам сыяды екен. Тағы бір қызығы демалушылар үшін барлық жағдайлар жасалған. Тігілген үйдің барлығында қуаттағыштар. Түнде тау суығынан тоңдырмайтын пластик терезелер мен есіктер. Тіпті қыста да демалу үшін жылы арнайы едендер жасалған. Тағы көрпе жастығыңыз, керек ыдысыңыз да бар. Ал бағасы болса қол жетімді. Бізде қазақ үйдің бағалары 40 мыңнан басталады. Болмаса егер мысалы жеке отбасы 4-5 адамға дейін келсе, скидочный система бар, жеңілдету жұмыс күндеріне де бағаларды сәл-пәл түсіруге, яғни адамдардың өздерінің қол жетімді бағаларға қоюға тырысамыз. Мысал ретінде адамдар келіп демалғанда, егер
4-5 адамға дейін келген уақытта біз қазақ үйлерді жұмыс күндері 20-25 мың теңгеге түсіріп бере аламыз. Бізде тек қана қазақ үйлер емес, комплектте сол қазақ үйге тапчандар кіреді, беседкалар кіреді, пасуы да береміз, қазан-ошақ, мангал сияқты. Олар өздерінің продуктыларымен келіп, ошақтан әдемі дем алып, өзеннің бойында қазір күн ысыған уақытына олар суға шомылып, жақсы демалып қайтауға, табиғатта серуендеп қайтуға мүмкіншіліктерін енді тудыруға тырысамыз. Біз ойланбастан 3 адамға 40 мың теңгелік киіз үйді таңдадық. Әбден жайғасып болған соң, келушілер қай жақтан келген, қалай демалып жатыр, осы турасында сұрауға көштік. Уже 4 или 5 раз здесь. Очень нравится, безумно. Мен Кыргызстаннан келдім. Мында бірінші рет келуім емес. Қателеспесем, 4-ші немесе 5-ші рет келіп үлгердім. Маған бұл жер өте қатты ұнайды. Жалпы меркідегі демалыс орталығы Қазақстандағы ең сүйікті орталықтарымның бірі десем болады. Аймақ демалушыны табиғатмен ғана баурап қоймайды. Мұнда балық шаруашылығы да жақсы дамыған. Патша балықтың бүгінде 10 тоннаға жуығы өзен суынан толтырылған бассейнде өсіріліп, қаралады. Ал келушілер балық аулап, сол жерде қорып дәмін татса болады. Сақырлаған самаурын қазан ошақта піскен ыстық тамақ. Ал бұл біз аулаған форель балығы. Дәл қазір дәмін тататын боламыз. Расымен де дәмі тіл үйіреді. Міне, байқағандарыңыздай, біз Жамбыл жеріндегі керемет демалысымызды дәл осылай қорытындағымыз келеді. Енді кеткен қаражатпен шығынды айтатын болсақ, дәл қазір біз 3 адам болып келгендіктен бізге 54 мың теңге кетті бас аяғы. Ал бір адамға шаққанда 18 мың теңгеден айналады. Осылай 18 мың теңгеге бар болғаны керемет Жамбыл жерінде, мерке елінде бір күндік демалысты өткізуге барлық жағдай мен мүмкіндік жасалған. Ал бұл біз Жамбыл жерінде көрсеткен бір ғана демалыс орны. Осы аймақта, яғни осы өңірде, осы сынды жүздеген мыңдаған туристік орындар бар. Жамбыл жері сіздерді асыға күтеді.